Қыздары тыңда қазақтың, құйрығын түйіп бозаттың, сөндіріп отын тозақтың, арқанын үзіп азаптың, майданын бұзып мазақтың, құлағын бұрап қобыздың, от күйін шертіп оғыздың, айтайын мен бір ғажап мұң, қыздары тыңда, қыздары тыңда қазақтың. Сендер ғой, сендер неткейсің, күншуақ жыдып еткейсің, қуаныш қызық өндіріп, қызыл гүл болып көктейсің, ерлерді сөзге көндіріп, еркелікпенен ептейсің. Айтатын саған тілегім, даналарды да өпкейсің, чалаларды да өпкейсің, ағаларды да өпкейсің, балаларды да өпкейсің. Сүюмен мына жалғанға сүйіспеншілік сепкейсің, еркелік қана еккейсің. Сендердей керім жоқ білем, өтетін жерден өтпейсің, беттемес жерге беттейсің, қуса да ұзап кетпейсің, жалынып тұрса шеттейсің. Ұғыңдар бірақ мынаны, үйіңнен ұзап кеткенмен, еліңнен ұзап, еліңнен ұзап кетпейсің. Өздерің елдің нұрбағы, жердегі жұлдыз жұрнағы, сендерге ғашық әлемнің арыстан жүрек ұлдары, сендерге ғана бас иер сұмырай дүние сұмдары. Өздерің барда құрғамас елімнің құрақ құмдағы, меруертсіңдер судағы, ақ алтынсыңдар құмдағы, шынарда сендер шыңдағы, сыңарда сендер сындағы, сылаңдап сендер жүрген соң, сыңғыр да сыңғыр күлген соң, ерліктің белі сынбады, елдіктің желі, елдіктің желі тынбады. Сендер ғой тастың танасы, дананың есті данасы, еркелеп сендер тұрғанда таусылар жанның шарасы. Сендермен ғана қызықты өмір мен өлім арасы, перизаттар ай сен барда періште болып күн кешер пенденің пенде баласы. Бас иер саған мәңгілік, мәңгілік айтар ән қылып, елімнің бала ағасы. Себебі солай гүл қыздар, келешек бағлан қазақтың анасы сендер, анасы сендер, анасы. Сендерсің қыздар, сендерсің, дем берсін Алла, дем берсін. Өртеңдер өңсіз жалғанды, өңі кеткендер өңделсін. Әлемді қанға бөктірген, жауызды тапқан сендерсің. Чекеге бақыт чектірген, абызды тапқан сендерсің. Ай көрінген түрінен, сылаңды тапқан сендерсің. У төгілген тілінен, жыланды тапқан сендерсің. Ырулы елді тәу етіп, ұранда болған сендерсің. Ағайынды жау етіп, ылаңда болған сендерсің. Жау келгенде ақырып, қолды да болған сендерсің. Мал секілді сатылып, сорлы да болған сендерсің. Дем берсін Алла, дем берсін. Өртеңдер өңсіз жалғанды, өңі кеткендер өңделсін. Жүректінің жүрегі, тілектінің тілегі, дүниенің тірегі. Сендерсің қыздар, сендерсің қыздар, сендерсің қыздар, сендерсің қыздар, сендерсің. Өлеңді жазып оқыған Байыт Қабанұлы. Өлең ұнап жатса, арнама тіркеліп, пікір жазып отырыңыздар.